Маңғыстауда құны 7 миллиард теңгеден асатын жер учаскелері мемлекетке қайтарылды. Жалпы ауданы 81 мың гектар құрайтын 94 жер телімі. Арасында алтын учаскелер деп аталатын қымбат жерлер де бар. Мысалы, жағалау аймақтарында 2004 жылдан бері игерілмеген 255 гектар алты жер телімі қайтарылды. Одан бөлек жекелеген аудандарда шамамен 60-қа жуық ауыл шаруашылық жерлер толық көлемде пайдаланылмаған. Облыстық прокуратураның мәліметінше қадағалау актілерімен кінәлі лауазымды тұлғалар тәртіптік жазаға тартылды.